Құныскерей 9 бөлім. Әлім тарантасқа отырып, сәл-пәл ашуы тарқағаннан кейін Сансаққа ой жүгіртті. Бір ойы Молдағали Қожа Ахметті әдейі мерт етті десе, енді бір ойы жоқ, әдейілеп ор қазуға оның миы жетпейді дейді. Енді бір ойы осыны әдейі ұйымдастырып, Молдағалиді арандатып жүрген, сол арқылы бұған ор қазуды ойластырған Жұмабай емес пе екен деп күмән тастайды. Жоқ-ау, Алпамсадай Құныспен Шөкедей шалды ажырата алмау мүмкін емес қой. Әлде аты шулы бандының үрейінің өзі бұларды шатастырып біткен бе? Ойпырмай, көктемдегі қуғында жауған оқ оның ең болмаса астындағы атына тимегені несі? Бір кісідей-ақ мерген еді, 2 рет көздеп ағатты, соңғысы кеудесінен. Жоқ, әлде оқ қағары бар ма ол қаншердің? Сол жолы 2 адамынан айырылды, облыстан қатаң сөгіс алды. Енді мынау қой, өз еркімен қызметті тапсырғаны жөн шығар. Бұлай жұмыс істеуге болмас. Тоқта, осы Жұмабайдың Ахмет халфемен байланысы бар сияқты деген сенімді көмекшісінің сөзін жүре тыңдап еді. Әлде сол дәлелсіз қаңқу сөздің жаны бар ма? Дегенмен Жұмабайдың артына тыңшы қойса ше, Ақпан мен Молдағалиді барған бойда Гурьевке айдату керек. Немесе тергеушілерді Гурьевтен шақырмаса болмас. Бұл төтенше оқиғалар жайында Журинге телеграмма бергізгені дұрыс шешім сияқты. Ал Шағыр мен оның 2 көмекшісінің ажалы Құндыздан ба, әлде басқадан ба? Жоқ, Құндыздан деді бір ойы. Осындай ой арнасына берілген Әлім алдында отырған босшы жігіттің: «Әлеке, Борсан Шағылының қолтығына таяу қалдық. Ат басын қайда бұрамыз?» деген сауалынан кейін кеудесін тіктеп, айналасын шолай қарады. Расында да біраз жер жүріп тастаған екенбіз-ау деп ойлады да босшыға: «Тәуекел, Құныскерейдің үйіне тарт. Әрине, бізді ешкім қабылдай қоймас, бірақ басқа амал жоқ. Тек сақ болғайсың. 2 ортада шыбын өледі деп, 2 ортада екеуміз арам өліп қалмайық. Егер басымызға қауіп төнсе, менсіз оқ шығарма, асығыстық болады». «Жарайды, Әлеке», деді жас жігіт делбені қаға түсіп. «Құныз ақылсыз кісі емес шығар. Бізді серейтіп атып тастағаннан оған не пайда түседі?» «Түсінсер, дыю емес, тілі бар ғой, адам ғой. Егер атысуға тура келсе, мен де бір кісіден кем түспеймін. Мүмкін мен оны жекпе-жекке шақырармын. Сіз секундант боласыз, оның мылтығына бытырасыз, патрон саласыз да маған қабан ататын кортеж саласыз. Өйдейттерсің?» Әлім езу тарта жымиды. «Айтқышым-ай, ол кездеспесін де, кездессе пәлеге қалдық. Ол бізбен есептесіп жатпайды. Табиғат оның пешенесіне ірілікті жазған. Әрі айлакер, әрі жүректі, әрі қара күш иесі, әрі құралайды көзге атқан мерген. Сен мылтығыңды көтеріп, көздеймін дегенше, ол көздемей тоңқалаң асырады. Ғажап, осындай ақыл иесі адамды мына тәй-тәй қаз-қаз басқан жаңа заманымызға пайдалана алмауымыз өкінішті, тым өкінішті. Әлеке, кешіріңіз, 6-7 жыл Тайсойған өңірін шулатқан есерсоқ банданы соншама көтермелегеніңіз қалай? Қанша адамның қанын ішті ол?» «Жоқ, бір жақты ойлама, оны да түсіну керек. Енді мынадай жан түршігерлік оқиғадан кейін өзіміздің надандығымызға, ұрда-жық қорқаулығымызға өкпелемесек, Құнысқа кінә тағуға бола ма? Ал Шағыр мен оның қасындағы екеуді қанға бөктіргенде Құдай біледі, сол Құныс. Обал сауабы қайда? Ит емес қой олар атып тастайтын. Әкесінің өлімі тура соның қарымтасындай. Біреуі қызыл екінді де, біреуі түн ортасында боп тұр ғой. Затында ойланып, айтар сөзіңді ой елегінен өткізіп барып сөйле. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деп атам қазақ тегін айтпаған. Ұшқарылық жігітке жараспайды. Басың жас, көрер қызығың алда. Пайдасы жоқ әңгімені осымен доғарайық дегендей, Әлім тамағын кеней 1-2 рет жөткірінді де төңірекке көз жүгіртті.
көз алдындағы іркес-тіркес қоян қолтық жалғасып жатқан биік-биік шағылдарға сүйсіне қарап, осынау тайсойған атты өңірдің ертеңін қиялдап, болжамдап кеткендей болды. Асты-үсті толған байлық, құт мекенінің мынау жаңа заманда маңдайының жарқырайтыны да, сол жаңа дәуірдің саналы да ерен азаматтары бұл өлкеден көптеп шығары да сөзсіз. Аздырып тоздырып алмаса, тайсойған алтын қазына, адамына да малына да әрі қорған әрі азық. Анау бұрсан қыстағының аржағында әке-шешесінің қорымы бар. Екеуі де бұл ес біліп етегін жинамай тұрғанда о дүниеге аттаныпты. Нағашысының қолында өсті, о да марқұм жарлы адам еді. Қыс соғынға, жаз сауынға жармай дүниеден өтті. Көктем шыға бұл шағыл арасынан желкек жұлып жейтін, көк қияқтың тамырын соратын, көк қайнардың сағызын шайнап, күзге таман қарақат пен бүлдірген жиде теріп, етегін толтырып үйге әкелетін, ал жарып шыққан өзені тұнған балық. Сөйтіп жүріп, жасы 12-ге келгенде кірмешілерге еріп, Көкжарға барды. Одан біреулерге ілесіп, Орынборға маңдай тіреді. Орыс байларына жалданды, оқыды, өнді өсті. Революция ісіне белсене араласты. Сөйтіп жүріп туған жерге қайтып оралып еді, облыс мұны милиция бөліміне бастық етіп тағайындады. Келгеніне қуанып, жұмысты тәртіпке келтірермін деп ойлағанмен, Құнысты қалайда ұста деп, облыстағы басшылар дікеңдесе, ми жетпейтін шым-шытырық із қалдырып, Құнысты діңкелетіп тұр. Көктемдегі қуғыннан кейін Қанішерден құтылдық-ау деп, іштей шүкіршілік жасап еді. Онысы ұзаққа бармай, сен соққан балықтай қайта есеңгіретіп тастады. Мұның арты неге соғары белгісіз. Әлеке, ауылға таяп қалдық. Алдымызда қақиып-қақиып 5 аттылы тұр деді бозшы жігіт үрейлене сөйлеп. Әлеке, алта тарыңызды ыңғайлап қойсаңыз, сақтансаң сақтармын депті ғой жаратушы да. Немене? Деді әлім ұйқыдан оянған адамдай еңсесін көтеріп. Қайдағы аттылы? Қайдағы кісі? Алға көз тастаңыз, деді бозшы жігіт, сыдырта желген қос аттың делбесін тежеңкірей тартып. Мылтықтары бар секілді. Енді не істейміз? Әй Қайсарай, әліңе қарамай, Құныспен жекпе-жекке шығуды да армандайсың-ау сен. Жүрегің сыртына шығып кете жаздады ғой, аттыларды көргенде. Көрмес түйенде көрмес дегендей, өзіміздің жігіттерді танымағаның не болғаныңа? Менің шамалауымша, ана кераттың үстіндегі сағын, шалқасқаның үстінде шалқаятын Есен-ау деймін. Анау Нығмет, мылтығы шошайған Олжабай, Құныскерейді алдына өңгерген кісіше көлденеңдеп тұрғаны қадір шығар. Артымыздан қуып жетпей, асып жығылып, алдымыздан тосқаны қызық екен бұлардың. Өзі қаралы үйді одан сайын үрейлендіретінін сезбейді-ау шіркіндер. Атқа мініп, мылтық асынғандарын да дәреже деп есептейді ғой сірә. Осындай кіреслі шығасылы, білімсіз, тәжірибесіз, әрі десе мәдениетсіз қызметкерлермен Құнысты қалай тұзақтаймыз? Оның айлакерлігі, тіпті саналылығының өзі бізден әлде қайда озық деді әлім күрсіне сөйлеп. Мына жүрсімізбен біз Құнысты емес, ол біздерді ұстап матайды әлі, матапта жүр. Бозшы жігіт үндеген жоқ. Қос қолымен қыса ұстаған делбені сірестіре тартып, қос атты бүлкілден аяңға түсірді де алдағыларға бойлай қарады. Шынында да айтса айтқандай-ау, көкжал қасқырды қамшымен соғып алған аңшылардай едірейіп тұрыстарын түге деп ойлады да әлімнің ашы сөзі бұған да қатысты екенін мойындағандай болды. Бұл да сол көптің бірі, оқу жоқ, тоқу жоқ, әйтеуір үстіне көнетоз милиция киімін киіп, қолына мылтық ұстағанға мәз. Соны өзіне абырой, биік мансап санайды. Өмірі аузы аққа жармай, түйе шекпен түгілі, үстіне дұрыс қой жүнінен тоқылған шекпен кимеген Қалбайдың баласы милиция. Милиция болғанда қандай, үлкен лауазымды бастықтың көмекшісі, атқосшысы. Өткенде Бәшенбайдың палуан баласы Сәрсен бұған ат басын арнайы тіреп, Қайсар, не сұрасаң да беремін, бір шаруам бар еді, әлімге жолықтыршы деп жалындай кеп. Бұл жоқ сендей боржойдың баласына қызмет істей алмаймын деп шірене қалып еді.
Анау да шартсынып, өй әкеңнің бетіңді сығалмай жүріп деп аттанып кетті. Тілі байланып, ләм-мим дей алмай, жер шұқып қалғаны сонда. Әй, тұра тұр бәлем, бір кек алудың ретін келтірермін деп тістеніп еді. Әлі реті келетін емес, мүмкін келмеуі де. Топырлай келіп, тарантасқа таянған бес аттылыға әлім көз қырында салған жоқ. Сәл ұмтылып, босшы жігіттің иығынан қақты. Артына жалт қараған оған. Анау ортадағы киіз үй Қожа Ахмет ақсақалдікі шығар. Сыртында қара құра бар ғой. Тым иектемей 200-300 қадамдай жерге тоқтарсың. Өзің тарантаста қал. Мына жігіттер де сенімен бірге болсын, деді әлім күңгірттеу үнмен. Жалғыз барғаныңыз қалай? Жау жоқ деме жар астында, бөрі жоқ деме бөрік астында дегендей. Шешенсімей тұра тұршы шырағым, деді әлім қабағын шытып. Басың жас қой, бос сөзге құмар болма. Біздің қызметімізге сөзден гөрі іске бейім әрі мығым жігіттер қажет екенін өзің жақсы білесің. Қайсардың екі беті дуылдап, өз-өзінен қысылып, төменшіктеп қалды. Басқа пәле тілден деген үндемей отыра берсемші, ретсіз жерге қыстырылып, көсемсей сөйлеуден бірнеше рет опық жесемде деп ойлады да, кешіріңіз, менен бір қателік кетті деген өзінің үйреншікті сөзін айтып, жалпақтауға батылы жетпеді. Әлім межелі жерге жеткенде тарантасты тоқтатып, еппен түсті де жалтаңдай қараған босшыға тіл қатпастан қаз-қатар тігілген киіз үйлерге қарай беттеді. Аңтарылып, бес аттылы мен қосат жеккен тарантас тұрып қалды. Үй сыртына таяу келгенде өзара күбірлесе сөйлескен екі шалдың біреуі әлімге көз жанарын тіктеп, әй шырақ, қай баласың? Бері таман кел, деді. Ассалаумағалейкум ағалар, деп әлім екі қартқа алма кезек қос қолын ұсынды. Уағалейкум ассалам, амансың ба шырақ, деді алдыңғы тіл қатқан қарт. Танымадық, ұзақ сапардан келемісің? Жоқ қария, осы ауданның баласымын. Қожа Ахмет қартқа уақыт болды дегесін төбе көрсетіп, қайыр болсын айтайын деп. Жөн, әне бір шошайтып, мылтық асынғандарың кім? Тағы да не боп қалды деп қорқа соқтап тұр едік. Атта шаптым көбейіп кетті ғой, деді сөз бастаған ақсақал. Иә, қилы-қилы заман болар, қарағай басын шортаншалар дегендей, жаңа заман жарылқайма десек, кері кетіп барама, немене түге, деді әңгіме араласпай тұрған шал күрсіне сөйлеп. Қой қалыбай, заманға тиіспе, жаңа заманды көгерте алмаған адамға тиіс. Жазықсыздан жазықсыз Қожа Ахмет марқұмды жер жастандырған ақмақтарға тиіс. Ленинге тиіспе, ол жақсы адам, әрі бұл дүниеден өткен кісіге тіл тигізбеген жөн. Пайғамбарымның шариғатында солай депті ғой. Жер астына түскеннен кейін бай да жарлы да теңеледі дейді. Ал үйге кір, кемпірі мен келіні жылай-жылай шаршадау деймін. Болған іске болаттай берік бол депті ғой аталарымыз. Бірақ көңіл шіркін шыдай ма? Әрі өз босағасында емес, далада кісі қолынан өліп, ызасы өшерме оның деп қария күңкілдей әлімге ере жүрді. Әлім босағадан аттай бере тосылып тұрып қалды. Даусын шығарып сәлем берудің де жөнін таппады. Төрде бүк түсіп, денелі қара шал отыр. Оның сол жағында тағы 2-3 шалдау кісілер, оң жағында 2-3 кемпірлер. Ортасында көзін тарс жұмып, жиі-жиі уқілеген кемпір. Марқұмның жолдасы болар деп топшылаған ол етек жаққа сылқ етіп тізе бүкті. Бұған ешкім назар аудармады. Мұның қасына кеп тізерлеген, сырттан ере келген шал даусын көтеріңкіреп, қаным, көтер басыңды, аш көзіңді, жылап сықтағанмен Құдай сенен қорықпайды. Көңіл айтамын деп білдей азамат келіп отыр, деді. Отырғандар, қисайғандар дүрсілкінгендей бастарын көтеріп, кеуделерін тіктеді. Бәрі де бұл қай дөкей дегендей әлімге көз тікті. Сәлем бердік шешей, деді әлім, енді кідірудің жөні жоқтығын сезіп. Қайыр болсын, тас түскен жеріне ауыр дейді. Ұлағатты қариямыз еді, уақыт осылай болған екен. Әрине өкінішті, бірақ өз бармағымызды өзіміз шайнай алмаймыз. Тек Алла иман берсін, жаны пейішке барсын. Кемпір бірдеңе деп ернін жыбырлатып еді, естілмеді.
солай ғой, солай шырағым деді. Төрде отырған шүңірек көз алпамсадай шал бойын түзеп, алладан иман сұраймыз марқұмға. Алланың бұйрығы осылай болған шығар. Анау-мынау деп сарапқа салудың қажеті шамалы. Жазмыштан озмыш жоқ деген рас сөз. Сәнді өлім, сәнсіз өлім деп шірену асылық болар. Танымадық, бұрын соңды көрмеген, көзіме түспеген баласың ғой деді. Шыңылтырлау даусымен іле сөйлеген жаңағы ірі денелі шалдың оң жағындағы көршісі. Немене, құда түсейін деп едің? Қазбалап сұрап, деп оның көршісі күңк етті. Мен танысам, осы әлгі аудандағы милицияның бастығы емес пе? Өлтіруін өлтіріп алып, тым көрмеген кісідей жылмайып келіп отыр ғой. Мұныңды құныс кешпес, біз кешкенмен, тірі болса ол айналып бір соғар. Есенқұл, далаға сөйлеп лақпа, белік айтсаң төрелігін айт, деді алпамсадай шал түйіліп. Төбе би төбелігін, төре би төрелігін айтады. Мен екеуі де емеспін, бірақ айдалада тыритып атып тастайтын аң емес, айуан емес, адам ғой ол. Жасырақ кезім болса, қанға қан, жанға жан деп атқа қонар ем. 80-дегі шалға мылтық кезенген ант тұрғанды қалай етсем де басын терістікке қаратып бауыздар ем. Кеңірдегін орып жіберіп, бауыздық қанымен ұртымды шаяр едім. Қайтейін, ішім жанып барады, бірақ күресуге дәрмен жоқ деді Есенқұл шаңқылдап. Тағы бір шал, Именғалидың баласы болды ғой бұл, әкесі көсем жігіт еді дей бергенде Есенқұл, әй Шәріп, сен өйтіп жұмсартып мәймөн көлеме, білдің бе? Именғалидың өлі ме тірі ме білмеймін, білгім де келмейді. Бірақ мынадай ер емес, ес тоғызған оныңда көсемдігі белгілі сияқты деп мысқылдай мырс етті. Әлім үндеген жоқ. Мына шүйкедей шалдың намысын жыртып, жүрек шаншытар ащы сөзі мұның жүйкесінен мықтап тисе де сабырлық сақтап сыр бермеді. Әрине, өпірем қарияным өктем сөзінен қорғанудың айла тәсілі лықсып келіп кеңірдегіне тіреліп тұрса да, қаза үстінде ақсақалмен айқасудың жөнсіз әрі мүлдем ретсіз екенін түсініп, өзін өзі тежеп бақты. Бәрінен бұрын сүйегі әлде қашан қорап қалған әкесіне тіл тигізгені жанына батып-ақ кетті. Қу шал мұны әдейі сөзге тартып, қамшылап отырған шығар, кім білсін. Мүмкін осы ауылдағы құныстың қабыршы жансызы шығар. Әйтпесе неге құныс дейді. Дереу беліндегі тапаншасына қол жүгіртті. Орында екен. Кім біледі, жын сияқты ғайыптан ғайып кіріп келсе, не өлім, не өмір сонда болар. Шырағым, Қожекең марқұм кісі қолынан қаза тапқан соң артық ауыз сөздер айтылып жатыр ғой. Естуімше, сол қару қолданған адамдардың бастығы өзің екенсің. Ашу ызадан туындаған зіл батпан сөзді саған бағыштамағанда кімге бағыштаймыз? Әрі сол кесапатты істен кейін көзімізге көрініп отырғанда өзіңсің. Сондықтан саған бас салып, сені сөзбен болса да жұлып жеп жатқанымызды айыпқа бұйырып, шет санамассың. Анау төредей шағырдың да ажалы адамнан болыпты деп естідік. Иә, бұл дүние не боп барады өзі, адамдар не боп барады өзі. Менің басым жетпейтін, ақылыма сыймайтын бір заман көші болдау өзі. Заман ақыр туарда баласы әкесінің сақалына жармасады, қызы шешесіне қарсы отырып дәрет етеді. Атыс шабыс көбейеді, жаңа туған қозысын енесі танымайды, жер бетін шаң тозаң басады дейтін еді қариялар. Сол заман ақырдың басыма бұл, деді төрдегі денелі шал көз алдын кірлеу орамалымен сүртіп. Үй ішін үнсіздік басты. Әркім өз ойымен өзі алысып кеткен сияқты. Немесе төрдегі қарияның жеріне жеткізе айтқан сөзінен кейін бірдеңе деу әбестік сияқты болды мекен. Әйтеуір сүт пісірімдей уақыт ешкімге жағын ашып тіл қатпады. Шырағым, деді бұған сырттан ере келген қарт тамағын кенеп. Әңгіменің ашығын айтсам, қарасына соятын жылқының реті келмеді. Құлынды бие арық, әрі құлыны жетім қалды. Сиыры бұзаулы, әрі шайдың сүті. Бір өгізшесі бар екен, соны сойдырып жатырмыз. Бізді қинап тұрған шай жоқ осы ауылда. Соған не көмегің бар? Дүкенші келінге 2 рет бардық, дым жоқ деп, аузын қу шөппен сүртіп отыр. Рас шығар, кім білген.
Дүкенші осы ауылда ма? Деді әлім жүзін қартқа бұрып. Иә, шеткі күйіз үй, қасында жертөле бар, дүкені сол жер тамда. Жүріңіз, барып келейік деп, әлім орнынан тік көтерілді. Адымдай басқан екеу шеткі күйіз үйге жақындағанда, жабықтан сығалап тұрды ма кім білсін, үстіне патсайдан қос етек көйлек, оның үстіне омырауын зерлеп тастаған мақпал камзол киген толықша келіншек сықырлауықты керіле ашып бұларға қарсы жүрді. Сәлем бердік, қош келдіңіздер, төрлетіңіздер, деді келіншек ейле сәлемдесіп. Амансың ба шырақ, деді әлім күңгірттеу үнмен. Үрия деген дүкенші қызымыз осы, деді қарт үзіп-үзіп сөйлеп. Төрлетіңіздер, деп Үрия сықырлауықты айқара ашты. Жоқ шырақ, төрлетпейміз, деді әлім келіншектің тырсиған кеудесінен көзін тайдырып. Шаруамыз Қожекеңнің үйіне менің атыма жазып, бір-екі қадақ шай тауып бер. Шай жоқ екен. Сосын тағы нең бар? Жыртысқа орамалың бар ма? Кебініне 10 шақты кез ақ мата да керек болар-ау, мұқтаж ғой. Мен жауап беремін, барыңды аяма. Мен қазір. Келіншек сөзге келместен лып етіп үйге кіріп шықты да тез-тез басып жертөленің құлпын ашты. Жанымда ақшам жоқ, шырақ, атыма жаз, қол қояйын. Әлім Иманғалиев деген ағаңмын ғой. Білемін, сізді білмегенде, деп келіншек сыңқылдай күлді. Қол қойдырмай-ақ қой, сенемін ғой сізге. Сөз соңын жұта жертөленің ішіне кіріп кетті де, әдейі орап қойғандай, көп күттірмей керек заттарды алып шықты. Аға, айтқандарыңызға 3 аршындай көк мақпал қостым. Әжетке жарап қалар. Бір пұттай ағым бар еді. Өзім апарып, бауырсақ пісірсермін, деді қабағын кере сөйлеп. Рақмет қарағым, көп жаса. Ой айналайын бәсе, деп шал қапшықтағы заттарды лып еткізіп иығына салып алды. Рақмет қарындас, шын пейіліңіз үшін, деді әлім Үрияның қызыл шырайлы өңіне көз қырын салып. Ой, айтар жоқ қой, бұл қызымның, деді қартта қосарланып. Мәз болып Үрия қалды. Мәз болып екеуі кетті. Жап-жас боп лауазымды адамдардың етегінен ұстағанды жөн санайтын келіншек-ау өзі, деп ойлады әлім адымдай басып. Әйтпесе, мән-жайды түсініп көріп отырып, менсіз-ақ көмегін жасамай ма? Әлде банданың әкесі деген пікір бұл келіншектің де көкірегіне ұялап қалды ма-екен? Мүмкін сондай алып қашты әңгімеден сескенгеннен қолындағы барын бере алмаған да шығар. Дегенмен өзі өңді, тіпті бір тоға ажарлы десе де болатындай келіншек екен. Мінезі де оқыс емес, жайдарлау сияқты. Бірақ кімнің ішіне кім кіріп шыққан? Әйтеуір Қазекең түсі игіден түңілме деп бекерден бекер айтпаған шығар. Әлім үйге тақау келді де, анадай жерде иіріліп тұрған өз жігіттеріне көз қиығы түсіп, бұл патшағарларды мылтықтарын шошайтып, иіріп қойғанша тапсырма беріп, жөн-жөндеріне таратайын деген ниетпен жанындағы қартқа қабір қазуға кісі бөлінді ме, деп еді. Сол сөзді күтіп келе жатқандай ол кенет тоқтай қалды да, мұның бетіне бажырая қарап, ойбой шырағым-ай, осы ауылдың бас көтерер белді еркегі 3-4 еді. Бәрі де жаманат хабарды естісімен шағыр марқұмға аттанып кетіпті. Осы жайды өзіңе түсіндіру мана ойыма келіп еді, қайтадан шығып кетіпті ғой. Жақсы, есіме салдың-ау. Әй, марқұм жайлы кісі еді, шіркін. Өмірде бір өз-өзінен батпан боп жүргенін көрген жоқпын-ау. Ылғи Құдайға шүкіршілік ететін. Әй Алла, бергеніңе шүкір деген сөзде көп мағына жатыр ғой шырағым. Онда мен істің осы жағын жігіттеріме тапсырайын. Босқа уақыт өткізбейік. Қарасына деген малды кім сойып жатыр? Онда да бала-шаға, қатын-қалаш басқарып жөн сілтейтін адам керек-ақ, деп шал мұның бетіне тағы да жаутаң-жаутаң қарады да, қарағым-ай, сен келмегенде марқұмды дұрыстап жөнелте алмай, жұртқа күлкі болатын сыңайымыз бар екен. Алла тағала пендесіне көмектесейін десе, өстіп ыңғайын келтіріп жібереді ғой. Әлім үй сыртына оқшау шығып, жігіттеріне қол бұлғады да, өзі қарсы адымдады. 4 жігітке көрсеткен жерден қабір қазуды ойластыра беруді тапсырып, екеуін үйдің іші сыртындағы оны-мұны шаруаға қалдырды. Құнскери туралы оларға жағын ашпады.
бірақ ішкі дүниесі әлем-жәлем аласапыран күйге енді. Нұрғазы аттанып кеткен соң Құныс сан-саққа жүгірген ойын бір арнаға тоғыстыра алмай біраз отырды. Жаңағы Нұрғазының сөзі шындыққа бір табан жақындайды. Алдыма ол осы маңнан жүреді-ау деген жерлерге тосқауыл қойылған болды. Бұғып жатып, қос обаның түбінде Бекежанның Төлегенді атып тастағанындай қақ маңдайынан тарс еткізеді. Демек, сапарымның нақты жоспары болуы керек. Әйтпесе, жаһаннамға жөнелдім дей бер. Сонда көзіңе көк шыбын үймелеп айдалада көмусіз қаласың, деп күбірледі де басын көтеріп күреңге қарады. Күрең бұған қарады. Артымда да құрулы қақпан, сол қақпанның тілін баспай барып, әкеме топырақ салуым керек те, шамам жетсе, әкемді атқан кісіні о дүниеге аттандырмай, алыс сапарды ойымнан шығара тұруым қажет, деп орнынан тік көтерілді. Есіне тағы да айбала түсті. Тіпті ақ білегімен мұның мойнынан орап, ыстық демі бетін шарпығандай. Сұлу қатын әзәзіл шайтанмен теңдеген, неге көз алдыма елестеп, көлбеңдей береді. Бұл жақсы ырым емес деп Құныс күңк етті де, жерге басын салмай едірейіп тұрған бәйге күреңге қарай адымдай басты. Тұла бойын жойқын күш жайлап кеткендей, әруақтанып, екі жауырының арасы құрыстап, тап қазір қалың жаудың ортасына жалғыз кірердей түрге енді. Шапшаң қозғалып, күреңнің үстіне ер салды да, үзеңгіге аяғыр тиер-тиместе ер үстіне қонжиды. Шолақ мылтығын сол жақ санның астына қыстырып, ат басын ұясына кіруге енді беттеген күн көзіне қарай тұп-тура бұрды да әптегеннен текіректей жөнелді. Ыдырынып, жүріс тілеген бәйге күреңге де керегі осы еді. Тізгінді жұлқи тартып, текіректен дереу шоқыраққа ауысып бара жатты. Қызылқоғаға қарай бет алған Жұмабай бастаған топ біраздан соң ілгері кейінді шектей шұбатыла берген соң Жұмабай қатуланып: «Өй, өңшең болбар, бәріңнің де іштерің кеуіп кеткен бе түге? Неге жинақталып жүрмейсіңдер? Кәдуілгі әскер құсап. Ай, сендермен банданы ұстаймын деп жүрген мына мен ақымақ, өңшең қаратаяқ түге. Тфу деп ат жалынан асыра түкіремін дегенде түкірігі алысқа кетпей ер қасына дәл түсті. Оған өзінен өзі ыза боп, қасында үзеңгілес келе жатқан Сәуірбайдың атын қамшымен сауырынан тартып жіберіп еді. Астындағы аты тосынан ырғып кеткенде үстіндегі жігіттің қара жерге жалп ете қалмасы бар ма? Әйтеуір аяғы үзеңгіден шығып кетті. Әйтпегенде бір тосын оқиға тағы да болуы мүмкін еді. Топыраққа бұрқ ете қалған иесін есіркеместен жіңішке құла мөңкіп алды да құбылаға қарай шаба жөнелді. Осының бәрі қас-қағым уақытта болған соң басқалары көздерін ашып жұмып аңырайды да қалды. Біреулері мылтық даусын естімесе де мұның атып түсірген Құныс па деп әбіржіп аласапыран күйге түсті. «Ойбай, ат кетті, ат ұстаңдар», деді Жұмабай айқайлап. «Ұмтылыңдар, ұзап кетеді ғой. Мына жаман қалғып келе жатқан бей аттың сүрінгеніне ұшып түсіп, осындай бос белбеу, бос тақымдар ғой мені құртып жүрген. Әй, Молдағали, қуып ұстаңдар, ана оққа ұшқырды». Екі-үш атты жіңішке құланы сатырлатып қуа жөнелді. Бірақ қашқан аттан үріккен ат жүйріктемекші, ана пәле қуғыншыларға маңайлататын емес, бірте-бірте ұзап барады. Дереу бағытын бұрып күншығысқа қарай тартты. Не жүгені, не шылбыры аяғына оратылып, сәл де болса ат екпінін бәсеңдететін емес. Сәуірбай үстінің шаңын қаға-маға орнынан атып тұрды да қайта отыра кетті. Орай асынған винтовкасының құндағы беліне қатты тисе керек, екі қолымен жер тіреп ауырсынғандай сыңай білдірді. «Апырай, мұндай бос белбеу болармысың?» деді Жұмабай атынан ырғып түсіп, Сәуірбайдың жанына кеп. «Немене, бір жеріңе зақым келмеп пе? Тұршы қане, тұр деймін енді ыңырсымай. Аздап белім ауырып, құрғыр, мына мылтықтың құндағы кіріп кетті-ау деймін. Ойбай, сегіз көздігімнің тұсы сырқырап барады». Жұмабай айналасына жіті қарап еді, ешкім бұған көз тігіп, мұны жазғырып тұрған жоқ екен. Бәрінің назары жерде шалқалай отырған жігітте емес, қашқан атпен оны қуып кеткен екі-үш қуғыншыда.
әуелі сәтте ептеп қысылған Жұмабай енді көңілденіп сала берді. Еңкейіп Сәуірбайды қапсыра құшақтай алды да тік көтерді. Сосын әлі де жауырынында салақтаған винтовканы жігіттің мойнынан жайлап алды да жерге сұлата салды. Үстіндегі киімін жоғары көтеріп, белін сипап-сипап жіберді де: «Қане, ауыратыны қай тұсы? Бұлай ептеп еңкейші, өзің аязда қатып қалған өлік құсамай», деп жігіттің сегіз көздігін алақанымен басып-басып көрді де: «Нишауа, түк етпейді, әйтеуір сынбапты, мен омыртқаң айқасып кетті ме деп қорқып едім», деді. Сәуірбай өз-өзінен жымиып, қабағын керді де, оң қолымен бет-аузын уқалап, басын қасып-қасып жіберді. Сосын сәл еңкейе түсіп, «Аха», деп бойын қайта тіктеді де, «Әй, ит-ай», деді тістеніп. «Шырағым, сен кімге ит деп тұрсың, а? Ашып айт, менің не жазығым бар? Өйтіп көргенсіз болма, білдің бе? Кімді айттың деймін ит деп? Мен бе? Сені аттан құлатқан?» деп Жұмабай даусын көтере бастырмалатты. «Ағай, сізді итке балап қара басып па? Атқа айтқаным ғой», өзі де шошаңдаған бірдеңе еді. «Әрі сауырына қамшы тигесін», деді жігіт сыбырлай сөйлеп. «Тек, қайдағы сауыр, қайдағы қамшы? Так, былай, жайлап аяғыңды басып көрші». Сәуірбай бір-екі аттап, және бір-екі аттап сәл кідірді де қарқылдап күліп жіберді. Ат үстінде тұрғандар жалт қарап жымиысты. Ал Жұмабай екі бүйірін таянып балаша мәз болды. «Өй, қағынған, ағаңды бір қорқытайын деп жорта жасаған екенсің ғой», деп Сәуірбайды арқасынан қағып-қағып қойды. «Бәсе, аттан жығылып белі сынған ешкімді осы кезге дейін естігенім жоқ. Айтуға ұят қой тіпті». Жіңішке құланы қуып жетіп ұстай алмаған үш салт атты үлкен шаруаны бітіріп тастағандай едіреңдеп қайта оралды. «Қап», деді Жұмабай, «мынау жаман ырым болды-ау. Әй, Сәуірбай, ана Молдағалидың артына мінгес». «Әй, Жұмеке, ол атқа шаңғы сатырлатып шаба берер дейсің. Тоқтайды ғой бір. Ел-жұрттан ұят болар. Менің қасыма бір-екі жігіт бер, ұстап алып қайтайын. Мұны әлім естісе, бізді тағы да жер қылады ғой», деді Молдағали дауыстаңқырап. «Жоқ, сені жібере алмаймын. Бұйрық солай. Сені апарып түрмеге жабуың керек. Кінәлі Ақпан екеуің ұйымдасып шалды өлтіріп, Құныскер үйді әдейілеп бізге, әлім екеумізге бағыттап отырсыңдар. Осы екеуің құртсын деп». «О, Құныс ақымақ емес, сен ойлағандай. Ол қанға қан, жанға жан деп әкесін өлтірген адамның және оны айтақтағанның ғана қан ұрттап ішеді. Білдің бе? Сенің бұл жолғы айла-шарғың қасқырға құрған серіппелі қақпаннан әлсіз. Сондықтан әзірге орның қараңғы түрме. Білдің бе?» деді Жұмабай айқайлай сөйлеп. «Ал Құныс менің қанымды ішпей тұрып, мен оның қанын ішсем қайтесің? Мүмкін мен осы айла-шарғыны оны қолға түсіру үшін әдейі жасаған болармын. Менің ішкі өз жоспарым бар, бірақ әлім екеуің соны іске асыруға пұрсат бермейсіңдер. Ал өздеріңнің қолдарыңнан түк келмейді. Жүрегіне оқ қорғасын қадайтын жерден бір емес екі рет айырылып қалдыңдар. Маған бір жұма ерік беріңдерші, банданың басын кесіп әкеліп, алдарыңа лақтырып тастайын», деді Молдағалы екіленіп. Тіпті қара сөзге десте бермейтін Жұмабайдың да қапелімде аузына сөз түспей дымы құрып қалды ма, аузы аңқиып Молдағалиға тесірейе қарап қапты. Ат үстіндегілер де, жерде тұрғандарда мына сөз есеңгіретіп тастағандай, бәрі де үнсіз. 7 жылдай кеңес үкіметіне ұстатпай, небір қанды шайқастан сытылып кеткен аты шулы банданы аяқ астына Молдағали «мен басын кесіп әкелемін» деп тұрса, кімнің жағы қарыспас. Тіпті біреулер осы сөзді Құныс естіп қалмас бекен дегендей еріндерін жымқыра тістеп алыпты. Терістіктен ыстық желесті. Анау бұйра-бұйра шағылдар да мына сөзден кейін бойларын жасырып бұғып қалғандай. Осы үнсіздік іңірге шейін барар меді, қайтер еді? Кенет Есекмияның басын шалған Жұмабайдың торысы танауын қытықтаған ащы тозаңнан қатты пысқырып қалмаса. Тұрғандардың жаны бар, жануары бар, бәрі селкетті де, естерін жиып, етектерін жабар күйге түсті. Сосын бәрі де жалт-жалт етіп, қарашықтарын қадап, төңірекке көз жүгіртті.
аты аңызға айналған кеудесінен оқ дарымайтын аруақты құныз жарқ етіп алдымыздан шыға келмес пе екен деп ойлады ма, кім білсін. Әйтеуір кейбіреулер жонарқасына ілген мылтықтарына қол жүгірте бастады. Бәрінде де бір үрей пайда болғандай. «Әй, Молдағали», деді Жұмабай тістене сөйлеп, «осы сенің ден қарның кәмпіл сау емес шығар. Оллахи биллахи, солай. Сенің анау шақшадай басыңдағы миың ми емес, кілегей боп кеткен-ау. Астапыралла, сау адам осындай алдарды жоқ, сөз айта ма? Өй, көргенсіз ой, Құдайдан қорықпай, адамнан ұялмай, өй, қарабеттеніп не деп былшылдайсың, а? Осы тұрған жеріңде тартып салсам бар ғой, маған өкімет түк те істемейді. Мына жігіттер маған жақ, өйткені бәрін көріп біліп, таразылап өлшеп тұр ғой. Құныс кім, сен кім, а? Көктемде ұстасаң қайда қалдың оны? Бүкіл аттан айырылып, жұрт алдында қарабет боп, жаяу қалған жоқсыңдар ма? Сонда отряд басшысы мен демес, әлім демес, өзің едің ғой. Мұны да жоққа шығармақпысың? Айтшы қане, мына көптің алдында Құныстың басын кесетін болсаң, қайда қалдың сол кезде? Молдағали үндеген жоқ, бірақ екі беті сұрланып, тісі-тісіне баса, екі шықшытын бүлкілдетіп, қысық жанарын одан сайын қысыңқырап, бір тұтам мойнына қондыра салған тостағандай басын оңға иығына қарай сәл қисайта Жұмабайға тесірейе қарады. «Пішту, ұрдым мен сені», деді Молдағали тісінің арасынан сыздықтай сөйлеп. «Атқышын мұның, әлім атамын дегенге сенің де атқың келген ғой. Алатшы қане, ату қайда саған? Өміріңде жапалақ атып көрмеген саған адам ату оңай боп па? Мен құсап ең болмаса ақтарлармен қақтығысты да көрген жоқсың. Ұрдым Құнысыңды, қорқсаң әлім екеуің қорқарсыңдар, ал мен қорқпаймын. Мен оны бауыздап қанын ішемін де басын сырыққа іліп қоямын, денесін қарға құзғынға жем етемін. Білдің бе? Көрде тұр, мен сен құсап далаға сөйлемеймін». Тұрғандар тағы да үнсіз сілейсіп қалысты. Екі қошқар түйіссе, ортасында не өлетіні белгілі дегендей, не Жұмабайға, не Молдағалиға бас айту алмай, бәрі де кібіртіктеп жерге қарай берді. Кенет Жұмабайға, осы есерсоқты ерегестірмей қоя тұрсам қайтеді? Бір жайсыз нәрсеге я өзі ұрынып, я мені ұрындырып жүрер түге. Сосын аяқ астынан біреу үшін басыма пәле тілеп алсам, кім маған араша түседі деген тосын ой келді. Өз ойын өзі іштей құптады да дереу жұмсара қалды. Жасанды болса да бет-әлпетіне күлкінің ұшқынын ойнатып, кірпігін қағып, қабығын жиыра жөткірініп, оң қолының саусақтарымен маңдайын уқалап жіберіп: «Әй, Молдағали, ей қағынған, әйтеуір сені қағынасың да тұрасың. Сөзден есеңді бір жібермейсің-ау қожақ. Белдесіп жығалмаған адамыңды бірақ сөзбен тоңқалаңастырасың. Сенің мықтылығың тіліңде, оны мойындауымыз керек. Ой, Антұрған, мен сені қайтер екен деп шабына түртсем, ойбай-ау, бас жоқ, көз жоқ, асау байталдай мөңкіп бара жатырсың ғой тіпті. Әй, шайтан-ай, бала кездегі мінезің есейгенде де қалмайды-ау сенің. Ойпырмай, осы сенің қаңырлығың-ай, зімбіл айтты деп еді Түзелбайға, сен мал боп тусаң, атам боп туар едің, керісі етін деп. Сол зімбіл айтқандай. Жұмабайдың сөзін аяқтатпай, жігіттердің бірі қарқылдап күліп жіберіп еді. Әйтеуір күлуге себеп салдар күткендей, оған қоса бәрі де селкілдей жөнелді. Тіпті жаңа ғана сұстанып, қарсыласына сілеусінше атылғалы тұрған Молдағали да езу тартып, жайбарақат күйге түскендей болды. «Атқа қоныңдар, кеттік», деді Жұмабай бір шұғыл шешімге келген кісіше қорбаңдап. «Шөліркедік қой, тездетіп Борсандағы қартбайдың үйіне түстенейік, ар жағы қол созым», дей бергенде жігіттердің біреуі жанұшыра дауыстап: «Ойбай, Құныс, құрыдық», деді. «Қайда?» «Алдымыздағы төбенің басында қақшиып тұр. Жатыңдар», деді енді үзеңгіге аяғын салғалы ұмтылған Жұмабай ненің не екеніне көз жеткізбестен өзі де атының бауырына құлай кетіп: «Мылтықтарыңды атуға дайырлаңдар. Салық қайдасың? Әуелі атын көзде. Жаяу қалса қашып құтыла алмайды. Қапы қалма, қас қағылып, асықпай дәлде бол енді. Тым-тырыс, тек қана винтовкалардың
оқшантайлары сырт-сырт етіп, даяр оқта аттылар үңгіге еріксіз тығып жатыр. Сәлден кейін Тәуекел деп Жұмабай басын көтеріп, алғы жаққа жанарын жүгіртіп еді, ештеңе көрінбеді. Жан-жағындағы жолдастары аттарының тізгінін бауырларына қысып, винтовкаларының қарауылын шошайтып, тырайып жатыр. Дереу жерге құлағын тосып еді, тұяқ түрсілі білінбейді. Иегімен құм сызып, тағы да сүт пісірім уақытқа жуық жатты да, Тәуекел деп екінші рет кеудесін көтерді. Біз оқ шығармағасын құныста ата қоймас деген оймен мылтығын әзірлеп, зерлей қарап еді, аттылы адам көзіне шалынбады. Тәуекелге бел буып, бойын тіктеп, ат жалынан сағалай төңірекке бақырая, тесіле көз жіберіп еді, анадай жерде 3-4 сиырды қуалап бара жатқан аттылы кісі жанарына ілікті. Бірақ құныс емес, қашып кеткен екен, онысы да жақсы болды деп, іштей қуанған отряд бастығы: «Оу, тұрыңдар, тез атқа қоныңдар, әй, енді ол жеткізбес» деп айқайлай бұйрық берді де, өзі шолақ торының үстіне бірақ қарғып, бас жоқ көз жоқ сиырларды қуалаған аттылыға қарай сатырлатып шаба жөнелді. Мұның артынан қалғандары ілесіп, жердің шаңын аспанға шығарды. Сиыршы құлағы қалқиған балаңдау жігіт екен, өзін орап алған қарулы адамдарды көргенде шошып кетіп атынан түсе қалды. «Әй, сен құнскер үйді көрдің бе?» деді Жұмабай, жігітті ат бауырына алардай төніп келіп. «Қайдағы құнскер үй?» деді жігіт қорыққаннан тұтыға сөйлеп. «Көрмеген сияқтымын. Осы жаңа ғана төбенің басында қақшиып тұрған банданы қалай көрмедің? Әлде саған көрмедім деп айта сал деді ме ол қарақшы? Тез айт, қалай қарай зытты? Жалғыз ба?» Жас жігіт мына қарулы адамдардан құтылуды мақсат етті ме, әлде не дерін білмей, оң қолы өзінен өзі сермелді ме, әйтеуір қолын құбылаға қарай сілтеп қалды. Сосын былай деген сөз қол сөрмесінен бұрын жігіт аузынан еріксіз шыққан соң, астындағы аттарын тықыршытып, ойнақтатып тұрғандар осы жалғыз ауыз сөзді бағыт-бағдар деп ойлады ма, кім білсін. Қол сілтеген жақты бетке алған топ жын ұрған есуас кісідей сатырлатып шаба жөнелді. Топ алдында Мұсағалидың көкшуланы, аң-таң боп танауларын көкке көтерген 3 сиырмен атын жетектеген қалқан құлақ бозбала өз жөндерінде қалды. Әтрәттің бір мүшесіне құныскерейдің елесіндей жалт етіп көрінген Шынтуайтқа келгенде, осы қалқан құлақ сиыршы жігіт емес пе екен деп күдіктенген ешкім болмады. Қыныс сол жортқаннан жортып отырып, бәйге күреңнің тізгінін әулие-атаның тұсынан өте бере тежеді. Тайсойғанның әрбір ойы мен қыры, сүрлеуі мен белбелесі етене таныс, оған түн қараңғылығының қоюлығы аса қиындық келтіре қоймады. Атынан түсіп, Сұлтан Уайс әулиеге бағыштап, мінәжат етіп тізе бүкті. Бірақ басына барып, дұға етудің қисынын келтіре алмады. Бұл діннен безгендер әулиені де сырттай бақылауы мүмкін деп күбірледі. Қасиетті кісінің қабірі басында атысып-шабысып жатсам, басқа жер жетпегендей, бұл несі құныстың, әулиені сыйламағаны ма деуі хақ біреулердің. Ойбай, әлгі қаншер банды әулие-атаның басын бүлдіріп кетіпті деп жұрттың құлағын елең еткізері де хақ, кейбіреуі жеңіл ауыздылардың. Ендігі жетпегені адамның арына тиіп, 3 құса қылатын осындай желбуа сөздер еді. Әрине, 7 жылдай қызылдармен алысқанда өзінің шамалауынша бұған атылған қорғасын оқпен бірдей неше түрлі балағат былапыт сөздер де айтылған шығар. Бірақ адамдық ар-намысты таптайтын, ез етіп, еңсені көтертпейтін, әрі өзінің дәлелімен бұлтартпайтын ащы да теңеулі сөздер айтылмаған болар. Өйткені бұл жазықсыздың жанын жаралаған жоқ. Тиіскенге тиісті, шабысқанмен шабысты. Келер ұрпақ қаншер дейтін арамзалыққа барып, адамшылық арымды кірлеткен жоқ сияқтымын деп толғанды ол іштей. Бірақ кім біледі, келер ұрпақтың қандай ауаны жұтып, немен қоректенетінін. Заман басқа, заң басқа деп күбірледі де орнынан тік көтерілді. Есіне Зімбіл ақынның бір шумақ өлеңі түсті де езу тартты. Қалай еді әлі? О, Ленин жарықтық, сен жоқ кезде тарықтық.
өзіңнің нұрың әлемді жіберді-ау шіркін жарық қып. Осындайда өлең болады екен-ау. Иә, көрерміз. Өмір жетсе, қағанағы қарқ, сағанағы сарқ боп жүрген зімбілді көргенім жоқ. Енді қайдам? Меніңше адам өзін өзі жарылқауы керек. Лене о дүниеге аттанғалы қашан. Ал заманның ыңғайы бірден бірге тарылып келеді, құрсауланып келеді. Құныс тосын ойдан серпіліп атқа қонды. Бәйге күреңнің тізгінін сәл-пәл батысқа қарай бұра тартты. Қайда, қалай, қай жерге барамын деген сұрақ шортан балықтың қылқанындай жұтқыншағына кесек көлденең тұрып қалған жоқ. Қайта ат үстіне мінген соң көңілі аз-мұз сергектік танытқандай күйге енді. Иесі сәл тақымын қысқандай болғасын, бәйге күрең есе жөнеліп еді, тізгіні сәл тежеліп, аяң жорғаға түсірді. Көзге түркісіз қою қараңғылықты қақ жарып, үкі ұшпайтын мезгілде екеу келеді. Бірі Тайсойған өңіріне аты да заты да сіңген банды Құныскерей, екіншісі Тайсойған өңіріндегі аты шулы жүйрік, алдына қара салмаған арғымақ бәйге күрең. Шолпан жұлдыз көмескеленіп, таң шапағы жер бетіне енді сәулесін шашырата бастағанда, әлім арба үстінен түсіп, үстіндегі киімін жөндеп, беліндегі жалпақ қайыс белбеуін қайта буынды. Бауырына тығып, түнімен әлсін-әлсін саусақтарымен сипап қойған сенімді серігі алтатарын қорабына салып, жамбасына қарай ысырып қойды. Киіз үйдің жанында күйбең етіп бірдеңе істеп жүргендердің ішінен Нұрғазы көзіне түсті де, жай басып соларға қарай беттеді. Ауылдасы құрмет етер, қарты, мынадай қайғылы қазаға ұшырап жатқанда, мұның сапар шегуі тегін емес секілді. Бірақ қайда болдың, қайда жүрсің деу әрине ыңғайсыздау. Қой, сәл нәрседен секем ала бермейін деп ойлаған әлім, бұған сыртын беріп абайсыз тұрған Нұрғазыға таяу келіп, иығына қолын салды. Жалт бұрылған іші өзіне қадала қараған милиция бастығын көрсе де абдырап, сасқан сыңай көрсетпек түгілі, қазір ғана құшақтасып қатар жатқан адамдай сәл езу тартып, «Ассалаумағалейкум, әлеке, аман есен өрдіңіз бе?» деп екі қолын бірдей ұсынды. «Аманбысың, Нұрғазы?» деді әлім суықтау амандасып. «Кешеден бері көрінбедің ғой?» «Иә, тірі кісінің тіршілігі таусылама. Біреу көрдік деген соң ат сабылтып барсам, ол жайрағыр менікі болмай шықты. Мал ашуық, жан ашуы деп атам қазақ білмесе айтама. Әрі жолай естіп, жайсыз хабарды кері асықтым. Сұмдық, ел жұрттың бетіне қарай алмайтын, айтуға ауыз бармайтын тосын оқиға болды ғой бұл бір. Нұрғазы, сен қазір атыңа мінде, бейіттің басына бар. 4 жігітке кеше тапсырма беріп едім, соған бас көз бол. Біз қарттың мүрдесін түске таман жеткізерміз. Жарайды, 1-2 шыны шай ішіп аттанып кетейін деп, ішші өз үйіне қарай адымдай жөнелді. Атақты ішшінің бет алдынан сөйлеген сөзінен, жүріс-тұрысынан сезікте еш нәрсе сезбеген соң әлім ойға қалды. Қасына келіп, жасалынып жатырған шаруаларды баяндаған түймедей қара шалдың сөзіне де жарқ етіп мұның алдынан әдейі өтіп төңкерек көз тастаған үрияның өзіне де мән бермей өз ойымен өзі арпалысты. Неге екені белгісіз, екі құлағы бірінен кейін бірі шуылдап, аяғының асты теңселгендей, көз алды қарауытқандай күйге түсті. Бір сойқанның боларын денем сезген секілді ме? Қалай, жүрегім неге аласұрады деп іштей толғанды әлім. Апырай, жатқан жыланның құйрығын басқанымыз-ай, талай рет ақтармен шайқастада жүрегім бүйтіп көтерілмеп еді. Әлде ажал құрығының жақындап қалғанын титімдей жүрек сезіп, соны күні бұрын хабарлап тұрма, кім білсін. Мүмкін Құныс әкесінің қазаға ұшырағанын естімей, алыс жолға аттанып кеткен шығар. Жоқ, қайырлап, алдартын бақыламай, істеген істердің нәтижесін естіп көрмей, ол бөрі аттана қоймас. Қанша жерден құтылдық деп жайбарақат күйге түсе бергенде, қайта шапқан жау жаманның керін келтірген жоқ па? Ол бүгін бір ылаңды салады, нешеуміздің оның шолақ мылтығының қарауылына ілінетімізді бір Құдайдың өзі білсін. Бірақ бізде ішіне шөп тығып, салақтатып шаншып қойған егін басындағы өлі күзетші емеспіз ғой. Пулеметтен оқ жаудырған жауға қарсы ат ойлап шапқанда, қолма-қол шайқастарда
қолдағы алмас қылышқа дем бергенде қаншама перідүйі болса да бір кісіден үрейленіп күн ілгері бәйгеге басты тіге беру құдайдан ұят шығар. Тәуекел, егер сәтті түссе, ол бандымен тағы бір айқасып көрелік деп сілкінді әлім. Әлеке, шәй ішіңіз деген үрияның даусы құлағына шалынысымен киіз үйге беттеді. Осы бір сырнайдың сазындай сұңқылдаған әдемі үн жүрек шаныштар батпан ойды тұла бойынан сығып тастағандай болды. Бір күн, бір түндегі екі жайсыз оқиға қалай екені белгісіз, күллі Тайсойған өңіріне түгел жайылып, көкжар тайпақтан көктей өтіп, мына жағы Текеден, ар жағы Гөріптен асып жығылды. Облыстық ГПУ-дың бастығы Журин қызметке ертелеп-ақ келіп еді. Мұны орынбасары Соколов пен бөлім бастығы Тоқтар Алдамжаров күтіп отыр екен. Сәлемдескеннен соң кабинетіне екеуі де ере келді. Ертелетулеріңе қарағанда тосын хабармен келдіңдер, оа? Әйтеуір кісі өлімінен дей бергенде Иван Васильевич қабаттасып, масқара, Алексей Иванович, Құнскерей тағы да ойранды салып жатыр. К черту, осы қарақшы мені әбден аллергия қылып бітті. Атын естісем үсті-басым қыши бастайды. Иә, не бопты? Барлық жайды аспай-саспай түсіндірші. Оны Тайсойғаннан біржолата қудық деп Иманғалиевтің айтқаны осы жуырда ғана емес пе еді. Мүмкін Құнскерей емес, Аманғали банды шығар. Нарындағы біздің адамдардың шамалауынша ол Тайсойғанға қарай аттаныптымыз. Әйтеуір біздің қызметкерлердің жұмысының бәрі міс болады да тұрады. Мен Иманғалиевті жоғар жаққа мақтап жүрсем, тәжірибелі қызметкеріміз деп. Иә, сонымен ГПУ-дың бастығы отырған екеуді тап қазір көргендей шаншыла қарады. Алексей Иванович, ол қарақшы алдыңғы күнін түнде жазықсыз екі кісіні бауыздап, видимо олар Құнскерейді ұстағысы келген бе, әй білмедім, шым-шытырық оқиға. Сосын енді бір солдат банданы атамын дегенде оқ бандының әкесіне тиіп, ол сол бойда өліпті. Рация естіліңкіремейді, ал шабарманның айтуы осылай. Шабарман қайда? Шақыршы, асықпай мән-жайды түсіндірсін. Шабарман қайта шауып кетті, Алексей Иванович деді, сәл тотаға сөйлеген Иван. Әй, сендердің сөздерің құрсын, ал сен не айтасың деп шұқшиды ГПУ бастығы Тоқтарға. Менің де естіп білгенім осы сөздер, Алексей Иванович. Әй, сен ғой қазақсың, келген қазақпен қазақша сөйлестің бе, әлде орысша сөйлестің бе? Мынау екі бастан шала қазақ. Қазақ арасында өссе де қазақшаны менен артық білмейді. Сен екеуіңді сөзінің аржағын айтпай, ГПУ бастығы отырған орнынан тұрып бөлме ішінде ерсілі-қарсылы жүре бастады. Бұл істі енді мықтап өз қолыма алмасам болмайды екен. Сенген қызметкерлерімнің бәрі мені сенделтіп, сергелденге салып кетті. Так, былай, Иван Васильевич, сен 30-40 адамыңмен жылой бетті шепкал. Оның негізгі бағыты адайларға қосылу сияқты деп еді ғой әлгі Иманғалиев. Егер бетпе-бет кездесе қалса, тірілей ұстаудың қамын ойлаңдар. Тарс еткізіп атып тастамай қандай адам екен көрейік. Ал сен Тоқтар ала бие мен шәңкілдіктің арасын сүзе отырып, Сағыз өзенінің бойын қымта. Жәңгірге қазір ескертемін, саған да 40-50 адамын берсін. Ал Қосшағыл мен Құлсарға өткенде хабарлағанмын, отрядтары даяр. Сосын Мұғажардан шыққан отряд Жем өзенінің бойымен барлау жасайды. Олармен өткенде келісілген. Осы тұзақтан құтылып кетсе, ол Құнскерей адам емес, жын-пері шығар. Мен өзім 10 шақты қызметкері мен Тайсойғанға ертең аттанамын. Осылай оперативный түрде қолға алмасақ, жалғыз кісіге құрық сала алмай, әбден қарабет болдық қой деді Журин желпіне сөйлеп. Сонда Аманғали бандына қайтеміз? Оны кеше ғана маған тапсырып едіңіз, деді Тоқтар орнынан тік тұрып. Айтпақшы, ол да бар екен-ау, дегенмен біз үшін қауіптісі де қарақшысы да Құнскерей. Аманғалиді бақылап, ізіне түсуді жергілікті милицияға тапсырыңдар, немесе оны әзірше қоя тұрыңдар. Тыныш банды ғой, кісі өлтірмейді, тек кісі сабап, жылқы ұрлағаны болмаса, деді ГПУ бастығы езу тартып. Алексей Иванович, Аманғалида осал қарақшы емес, ең бастысы кеңес өкіметінің қас жауы ғой. Анада бір милицияны қолынан атып жаралады.
қарсыласқан екі кісіні өлімші етіп сабап, аттарын алып кетіпті. Бірақ атпапты, соған қарағанда оғы азау деймін деп Тоқтар ашына сөйледі. Осы сөзі өзінің жүйкесіне тиді ме, әлде лауазымды бастықтан қорқа соғып тұрма? Әйтеуір, оң жақ бетіндегі кішкентай қара меңі жыбыр-жыбыр етіп, сол жақ көзі жасаурап кетті. Ничего, Аманғалиді ұстаймыз, ол бізге онша қиынға түспейді, жолға әзірленіңдер деп бірақ кесті Журин. Алексей Иванович, сонда маған қиын болды-ау, менің аяқ астынан атым ақсап қалды. Бір жақсы ат тауып алғанша бір күн пұрсат бермейсіз бе? Жоқ, Иван Васильевич, біреудің артына мінгессең де, бүгін түс қайта аттаныңдар. Мен саған беретін запаста тұрған атым жоқ деп, ГПУ бастығы қатқылдау үн қатты. Сау болыңыз, жолыңыз болсын деді. Тоқтар өкшесіне тырс еткізіп. Жолдарыңыз болсын деді Журин иегін көтеріп. Екеуі ашық тұрған есіктен шапшаң басып шығып кетті. Мына екеуі құнскер үйден қазірдің өзінде қорқа бастады деп ойлады ГПУ бастығы желкесін қасып. Бұл жай емес, значит ол қарақшы туралы ел ішіндегі аңыз шындық. 7 жыл кеңес үкіметінің құрығына түспеген деген не сұмдық. Значит, оны сол жердің адамдары қолдайды, оған қызмет етеді, құрмет көрсетеді. Мұның осы жұмысқа Көкжардан шақырылып келгеніне 1 жылдан асты. Не бітірді, түк бітірген жоқ. Аты шулы құнскер үйді тұзақтаймын деп тұзақтай алмады. Қолыма билік дейді, енді қолға түсіремін деп тісін қайрап-ақ кірісіп еді, ештеңе шығарған жоқ. Өзімнен де тәжірибелі деп өзіне ұстаз тұтқан Иманғалиевтің бет алысы мынау. Қорықтан сиырды қуып тастағандай болды. Ол сиырды ұстап, матап тастамаған соң қорған жерге қайта келіп, таптайды да тұрады. Ендігі амал Иманғалиевпен ақылдаса, тізе қоса отырып, кәнігі бандыдан айла амалды асыру, күш біріктіріп, тұзақты кеңірек құру. Әйтпесе, ол бізді тағы да жер соқтырып, тіпті кеудемізге қорғасын оқты қадауы да мүмкін. Сонда ол қаншердің тай сойғанмен бір жолатта қоштасқысы келмейді сірә? Әлде, әлде оның семьясын тұтқынға алсақ бекен, бір амалын тауып, я болмаса ана жасөспірім баласын ұрлап әкетіп, өзіне берілсең де берілесің, берілмесең де берілесің деп ультиматум қойсақ бекен. Жоқ, бұлай етсек, ел жұртты сөзсіз ашындырып аламыз. Ол өз ойынан өзі шошынғандай орнынан атып тұрды. Дереу төс қалтасындағы қос қақпақты шынжыры бар сағатын алып қарады да, үйелмендей боп алдында тұрған қап-қара телефонның трубкасын көтеріп, құлағын бұрай бастады. Алло, маған қаражаныпты қошы. Немене орында жоқ дейсің бе? Жарайды. Күнде малсы екен ғой, кешірерсіз. Онда пәтерін қоса салыңызшы. Мен Журинмін. Алло, тыңдап тұрмын, деді аржақтағы салмақты дауыс. Жолдас хатшы, кешірерсіз. Бұл Журин Алексей Иванович қой. Сізге ескертейін дегенім, мен түс қайта Тайсойғанға жүрмекшімін. Әлгі құнскери қайта оралып, тағы да бүлікті салып жатқан көрінеді. Адам өлімі бар дейді. Сосын, жақсы жолыңыз болсын, деп аржақтағы салмақты дауыс телефон трубкасын қоя салды. Тфу, не деген бюрократизм, деді ГПУ бастығы естілер-естілмес үнмен өз трубкасын орнына қойғаннан кейін. Адаммен адамша сөйлеспеу барып тұрған пасықтық қой. Ылғи солай. Шыңғыс хан да мұндай көкірек көрмеген шығар. Дереу көмекшісін шақырып, өзінің және оның түс қайта алыс жолға аттанатынын хабардар етті. Қасына еретін қызметкерлерінің аты жөніне дейін атады. Міндетті түрде ешқайсы белдемше оқпен винтовка алсын деді. Өзінің керқұла атты мінетінін, ал шалқасқаны бір қызметкердің жетекке алатынын ескертіп, жолға азық мәселесін ақылдасып шешерсіңдер деді. Көмекшіге қуырған қызыл балық, бір консерві қара уылдырық пен 2 таба нан және бір құты спирт алуды қатты ескертті. Қанша дегенмен 2-3 күндік жол, ат үсті адамды тез шаршатады. Сондықтан жолға азықты көбірек, оқты көбірек алыңдар. Жолай аңшылықпен де айналысармыз. Айтпақшы, қуырған балық тез бұзылады, тұздалғанында ала салыңдар. Өзің білесің, Татьяна түркін жұртына қыдырып кетіп, менің бойдақ екенімді. Бастығының ішіп жемі сенің мойныңда.
бала абайла, ескерту алып қалма деп, Жорин лықыта сөйлеп езу тартты. Құп болады, айтқаныңыз көңілдегіздей орындалатынына сендіремін, дайындалуға рұқсат етіңіз деді толықша қара жігіт тұла бойын сірестіре ұстап. Рұқсат, жолдас Қарамолдин деп, ГПУ бастығы бет алдын оқалады да, пысық жігітсің дегенді қосып қойды.